Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Asa qamqara erekşe miramda Allah Ta'ala atmen bastaymın. Hürmetli jamaat, Müslüman bağırlar. Bugünkü bizden tahribimiz jaqsılık jasau. Allah Ta'ala qasiyetli Kur'an-ı Kerimde Fastabiqul khayrat. Sender jaqsılık jasauda birin-birinmenin jarsında deydi. Jäne de Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu bul jaqsılık jasau öte onay deydi. Albirru şeyun hayin, jaqsılık jasau öte jeñil. Vajhuhu taliq ve kalamul layin. Her daim külümsürep jürü jäne de jılı söz söylüyor. Bul jaqsılık jasaudın Abdullah ibn Umar iki türlü erejesini koydu. Birincisi vajhun taliq, her daim külümsürep jürü. Bul külümsürep jürü degen kalay tüsünemiz. Misal üçün siz bir ortağa barsanız, yani tanımaytın ortağa barsanız, şetelge barsanız, nemese başka bir jerge jumsqa turatın bolsanız, birinci orında sizin izdeytin dünyanızne jılı jüzdü adamdı izdeu. Eger de bir ortağa bargan kezde barlığı tırsıp oturatın bolsa, onda sizin olarga degen oyunuz başkaça boladı. Sonuçtan Abdullah ibn Umar айтып жатыр, жақсылық жасаудың басы, яғни жақсылық жасау ең оңай дегені, жақсылық жасаудың ең негізгі тұратын, ең бастамасы бұл адамның бетіне күлімсіреп қарау. Мысал үшін, кез келген үйдің отағасы жұмыстан кешке қайтқан кезде, мейлі ол азаннан кешке шейін жұмыс істесін, мейлі апталап жұмыс істесін, үйіне баратын кезде әлгі жұмыстағы проблемасын, әлгі жұмыстағы бастығынан естіген ауыр сөздер болсын, басқа да кекілжіндерді ол үйінің есігінің алдына дейін ғана ол нәрсені көрсету керек. Ал үйге кірген кезде біз бала шағамызға ол нәрсені көрсетпеу керек. Неге? Себебі сіздің бала шағаңыз үйдің енді әкесінен тек қана күтетін нәрсесіне жылы жүзбен оралуы. Ол сіз көшеде ашуланып үйге бардыз. Үйге барғаннан кейін де әлгі өзіңіздің мінезіңізді, қабағыңызды бала шағаңыз көрсететін болса, бала шағаңызға да ол нәрсе теріс әсерін беруі мүмкін. Бала шағаңыздың ешқандай ол нәрседе сіздің жалпы мінезіңіздің, жалпы сіздің қабағыңыздың несінен қатты бір теріс әсер алмау керек. Балаға әкелік тәрбиені беру керек, бірақ жұмыстағы, көшедегі, жалпы өзіңіздің басыңызға түскен жеке бағанағы қиындықтарды отбасыға көрсетпеу керек. Себебі неге? Біздің қазақ айтады, сен табағыңды көрсетпе, қабағыңды көрсет дейді. Қараңыз. Мысал үшін, үйге келген қонақтың өзі, біз қанша тағамдардың барлығын әлгі дастархан бетіне қоятын болса, бірақ біздің мінезіміз, қабағымыз тырысып күтіп алатын болса, ол қонақ әлгі ренжіп қалады. Сондықтан бірінші орында біздің көрсету керек болған нәрсе не? Бұл әлгі біздің қабағымыз. Қабағымызды жайқалып, күлімсіреп үйге келген қонақты да күтіп алатын болсақ, онда әлгі келген қонақ сізге рахметін айтады, әлгі келген қонақ сізге ішіндегі ризалығын білдіріп кетеді. Абу Бакр радиаллаху анху айтады, жақсылық жасаудың әшекейі бұл міндет түсінбеу. Ал бір адам бір жақсылық жасаған кезде оны дереу ұмыту керек. Неге? Себебі адам жақсылық жасайса, біреуге жақсылық жасайтын болса, оның қарымын бір адамнан күтетін болса, әлгі адам ол нәрсені қайталамай қалатын болса, әлгі адамның жүрегінде болады, реніш пайда болады. Алғашқы жақсаған адамның несінде жүрегінде реніш, қапагершілік пайда болады. Сондықтан біз кімге жақсылық жасайтын болсақ та, оның нәтижесін, оның жалпы есебін біз тек қана бір Алладан күтуіміз керек. Пайғамбарымыз айтады,
Mindetsinu, mindetsinu. Algı ot, otında kalay jok kılıp jibergende, mindetsinu de bul adamın jaksı amaldarında solay külge aynaldırıp jibered deyit ta. Sonundan jaksılık jasalgan kezde biz ne bolumuz kerek? Birden umutumuz kerek. Allah Tağala Müddessir Suresi'nin 6-cı ayetinde sendir istegen isterinde mindetsin bender deydi. Men palenşeni jumısqa turğızdım, ol mağan minsinbe ketti. Eger de men onu jumısqa turğızbağan kezde ol bunday derejege jetpeset degen sonday sözderdi estimiz. Sonundan hürmetli bawırlar, en aldımenen biz jaksılık jasaytın kezde Abu Bakr radıyallahu anh aytqanday jaksılıktın aşekeyi bul mindetsinbeu. Allah Ta'ala başalarımızda jaksılık jasaqçılardan kılsın. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.